Ассалаумағалейкум! Сіздермен керемет дұғамен бөліскім келіп тұр. Не сұрасаңыздар да, дұға тілектеріңізді қабыл етіп, дұғаңызды қайтармайтын дұға. Аллахтың пендесі болғаннан кейін үнемі бізге бір нәрсе қажет болады. Осы қысқаша ғана дұғаны айтып, содан кейін дұға етсек болады. Дұғаны біз азаннан кешке дейін айта берсек болады, дәретсіз айта берсек болады, себебі бұл дұға. Дұғаны біз өз тілімізде айта берсек те болады екен. Аллахумма ас'алука бисмика әл ала әл аззу әл аджаллу әл акраму. Оның мағынасы: Я Рабби, мен сенен сұраймын сенің атыңмен, ұлық болған, өте ұлық, мықты атыңмен сұраймын. Содан кейін барып Алла барлық дұға тілектеріңізді қабыл қылады. Я Рабби, мен сенен сұраймын сенің атыңмен, ұлық болған, өте ұлық, мықты атыңмен сұраймын. Я Рабби, мен сенен сұраймын сенің атыңмен, ұлық болған, өте ұлық, мықты атыңмен сұраймын. Я Рабби, мен сенен сұраймын сенің атыңмен, ұлық болған, өте ұлық, мықты атыңмен сұраймын. Я Рабби, мен сенен сұраймын сенің атыңмен, ұлық болған, өте ұлық болған, мықты атыңмен сенен сұраймын. Я Рабби, мен сенен сұраймын сенің атыңмен, ұлық болған, өте ұлық, мықты атыңмен сұраймын. Я Рабби, мен сенен сұраймын сенің атыңмен, ұлық болған, өте ұлық, мықты атыңмен сұраймын. Я Рабби, мен сенен сұраймын сенің атыңмен, ұлық болған, өте ұлық, мықты атыңмен сұраймын. Я Рабби, мен сенен сұраймын сенің атыңмен, ұлық болған, өте ұлық болған, мықты атыңмен сенен сұраймын. Я Рабби, мен сенен сұраймын сенің атыңмен, ұлық болған, өте ұлық, мықты атыңмен сұраймын. Я Рабби, мен сенен сұраймын сенің атыңмен, ұлық болған, өте ұлық, мықты атыңмен сұраймын. Я Рабби, мен сенен сұраймын сенің атыңмен, ұлық болған, өте ұлық, мықты атыңмен сұраймын. Я Рабби, мен сенен сұраймын сенің атыңмен, ұлық болған, өте ұлық болған, мықты атыңмен сенен сұраймын. Я Рабби, мен сенен сұраймын сенің атыңмен, ұлық болған, өте ұлық, мықты атыңмен сұраймын. Я Рабби, мен сенен сұраймын сенің атыңмен, ұлық болған, өте ұлық, мықты атыңмен сұраймын. Я Рабби, мен сенен сұраймын сенің атыңмен, ұлық болған, өте ұлық, мықты атыңмен сұраймын. Я Рабби, мен сенен сұраймын сенің атыңмен, ұлық болған, өте ұлық болған, мықты атыңмен сенен сұраймын. Я Рабби, мен сенен сұраймын сенің атыңмен, ұлық болған, өте ұлық, мықты атыңмен сұраймын. Я Рабби, мен сенен сұраймын сенің атыңмен, ұлық болған, өте ұлық, мықты атыңмен сұраймын. Я Рабби, мен сенен сұраймын сенің атыңмен, ұлық болған, өте ұлық, мықты атыңмен сұраймын. Я Рабби, мен сенен сұраймын сенің атыңмен, ұлық болған, өте ұлық болған, мықты атыңмен сенен сұраймын. Я Рабби, мен сенен сұраймын сенің атыңмен, ұлық болған, өте ұлық, мықты атыңмен сұраймын. Я Рабби, мен сенен сұраймын сенің атыңмен, ұлық болған, өте ұлық, мықты атыңмен сұраймын. Я Рабби, мен сенен сұраймын сенің атыңмен, ұлық болған, өте ұлық, мықты атыңмен сұраймын. Я Рабби, мен сенен сұраймын сенің атыңмен, ұлық болған, өте ұлық болған, мықты атыңмен сенен сұраймын. Я Рабби, мен сенен сұраймын сенің атыңмен, ұлық болған, өте ұлық, мықты атыңмен сұраймын. Я Рабби, мен сенен сұраймын сенің атыңмен, ұлық болған, өте ұлық, мықты атыңмен сұраймын. Я Рабби, мен сенен сұраймын, сенің атыңмен ұлық болған, өте ұлық, мықты атыңмен сұраймын. Я Рабби, мен сенен сұраймын, сенің атыңмен ұлық болған, өте ұлық болған, мықты атыңмен сенен сұраймын. Я Рабби, мен сенен сұраймын, сенің атыңмен ұлық болған, өте ұлық, мықты атыңмен сұраймын. Я Рабби, мен сенен сұраймын, сенің атыңмен ұлық болған, өте ұлық, мықты атыңмен сұраймын. Я Рабби, мен сенен сұраймын, сенің атыңмен ұлық болған, өте ұлық, мықты атыңмен сұраймын. Я Рабби, мен сенен сұраймын, сенің атыңмен ұлық болған, өте ұлық болған, мықты атыңмен сенен сұраймын. Я Рабби, мен сенен сұраймын, сенің атыңмен ұлық болған, өте ұлық, мықты атыңмен сұраймын. Я Рабби, мен сенен сұраймын, сенің атыңмен ұлық болған, өте ұлық, мықты атыңмен сұраймын. Я Рабби, мен сенен сұраймын, сенің атыңмен ұлық болған, өте ұлық, мықты атыңмен сұраймын. Я Рабби, мен сенен сұраймын, сенің атыңмен ұлық болған, өте ұлық болған, мықты атыңмен сенен сұраймын. Я Рабби, мен сенен сұраймын, сенің атыңмен ұлық болған, өте ұлық, мықты атыңмен сұраймын. Я Рабби, мен сенен сұраймын, сенің атыңмен ұлық болған, өте ұлық, мықты атыңмен сұраймын. Я Рабби, мен сенен сұраймын, сенің атыңмен ұлық болған, өте ұлық, мықты атыңмен сұраймын. Я Рабби, мен сенен сұраймын, сенің атыңмен ұлық болған, өте ұлық болған, мықты атыңмен сенен сұраймын. Я Рабби, мен сенен сұраймын, сенің атыңмен ұлық болған, өте ұлық, мықты атыңмен сұраймын. Я Рабби, мен сенен сұраймын, сенің атыңмен ұлық болған, өте ұлық, мықты атыңмен сұраймын. Я Рабби, мен сенен сұраймын, сенің атыңмен ұлық болған, өте ұлық, мықты атыңмен сұраймын. Я Рабби, мен сенен сұраймын, сенің атыңмен ұлық болған, өте ұлық болған, мықты атыңмен сенен сұраймын. Я Рабби, мен сенен сұраймын, сенің атыңмен ұлық болған, өте ұлық, мықты атыңмен сұраймын. Я Рабби, мен сенен сұраймын, сенің атыңмен ұлық болған, өте ұлық, мықты атыңмен сұраймын. Я Рабби, мен сенен сұраймын, сенің атыңмен ұлық болған, өте ұлық, мықты атыңмен сұраймын. Я Рабби, мен сенен сұраймын, сенің атыңмен ұлық болған, өте ұлық болған, мықты атыңмен сенен сұраймын. Я Рабби, мен сенен сұраймын, сенің атыңмен ұлық болған, өте ұлық, мықты атыңмен сұраймын. Я Рабби, мен сенен сұраймын, сенің атыңмен ұлық болған, өте ұлық, мықты атыңмен сұраймын. Я Рабби, мен сенен сұраймын, сенің атыңмен ұлық болған, өте ұлық, мықты атыңмен сұраймын. Я Рабби, мен сенен сұраймын, сенің атыңмен ұлық болған, өте ұлық болған, мықты атыңмен сенен сұраймын. Я Рабби, мен сенен сұраймын, сенің атыңмен ұлық болған, өте ұлық, мықты атыңмен сұраймын. Я Рабби, мен сенен сұраймын, сенің атыңмен ұлық болған, өте ұлық, мықты атыңмен сұраймын. Я Рабби, мен сенен сұраймын, сенің атыңмен ұлық болған, өте ұлық, мықты атыңмен сұраймын. Я Рабби, мен сенен сұраймын, сенің атыңмен ұлық болған, өте ұлық болған, мықты атыңмен сенен сұраймын. Осы дұғаны күнде айтып жүрейік. Иншалла, дұғамыз қабыл болсын. Назарларыңызға рахмет. Менің каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Келесі кездескенше сау саламатта болыңыздар. Дұғаларыңыз қабыл болсын әрдайым.